Ертеде қарт үндіс өзінің немересіне бір өмірлік шындықты ашады. Әрбір адамда екі қасқырдың күресіне ұқсас күрес жүреді. Бір қасқыр – зұлымдық өкілі: қызғаныш, өкініш, өзімшілдік, мақтаншақтық, өтірік. Келесі қасқыр – жақсылық өкілі: бейбітшілік, махаббат, үміт, ақиқат, мейірімділік, адалдық. Соңында қандай қасқыр жеңеді? Қарт үндіс жымиып жауап береді: Әрқашанда сен тамақтандыратын қасқыр жеңеді.